Ассаламу алейкум, тікелей эфирде түскі жаңалықтармен Ғани Өтепбайұлы, ал сурда аудармада Самал Жантемір. Алда уақытта елде тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемінің жаңа моделі жұмыс істейді. Бұған қоса бұл жүйеге медициналық сақтандыру пакеті енгізілмек. Бұл жайында бүгін мәжілістің жалпы отырысында денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов мәлімдеді. Жаңа заң жобасын таныстырған сала жетекшісі тегін медициналық көмектің ең қажеттісі барлық азаматтарға, оралмандарға, Қазақстан аумағында тұрақты тұратын шетелдіктерге, тіпті азаматтығы жоқ жандарға да берілетіндігін айтты. Оған санитарлық авиация, медициналық санитарлық алғашқы көмек, стационарлы көмек түрлері көреді. Бұдан өзге жаңа заң жобасында денсаулық сақтау саласында тиімді басқару мен бәсекелестілікті дамыту жайда қарастырылған. Денсаулық сақтау саласындағы мемлекеттік кәсіпорындардың байқау кеңестерінің өкілеттіктерін кеңейту, алқалы атқарушы органдарды енгізу, ішкі аудит қызметін енгізу көзделеді. Көрсетілген түзетулерді қабылдау нәтижесінде мемлекеттік денсаулық сақтау ұйымдардың басқару жүйесінің тиімділігі артады. 2015 жылдан бастап 2400 шақырым автомобиль жолы салынды және қайта жөнделді. Бұл жұмыстар жалғасуда және 2023 жылға дейін қосымша 4600 шақырым жол пайдалануға беріледі. Бұл туралы елбасы өз жолдауында жариялады. Сондай ақ орталық оңтүстік дәлізінің құрылысы 2022 жылы аяқталады. Оның ұзындығы 1291 шақырымға тең. Бұл ретте келер жылы Қарағанды, Балқаш және Құрты Қапшағай арасындағы жолдар жөнделеді. Құрылыс 2022 жылға қарай аяқталады деп жоспарланған. Ал орталық шығыс дәлізінің реконструкциясы 2019 жылы бітеді. Еліміздің бірқатар қалаларында халыққа цифрлық қызмет көрсететін орталықтар жұмыс істеп тұр. Олар Астана, Алматы, Шымкент және Қостанай. Яғни осы арқылы тұрғындар өз-өзіне қызмет көрсету құралдары арқылы қажетті құжаттар рәсімдей алады. Мәселен, биыл шілде мен қазанның 30 аралығында 2,5 мыңға жуық көлік онлайн форматта тіркелді. Ол 10 айдың қорытындысына сәйкес 9,5 мыңнан астам адам жүргізуші куәлігін интернеттің көмегімен алған. Жаһаннан бірер ақпар. Америка Құрама Штаттарында аралық сайлаудың алғашқы нәтижелері белгілі болды. Алдын ала мәліметке сай, солтүстік Дакота, Флорида және Индианада республикалықтар басымдыққа ие болды. Сарапшылар бұл жолғы сайлауда билік басындағы партияның асығалшысынан түседі дейді. Дегенмен америкалық телеарналар төменгі палатада демократтар көпшілік орынға ие болады деп болжап отыр. Айта кетсек, бұл жолы америкалықтар 35 сенатор, 435 өкілдер палатасының мүшесін және штат губернаторларын таңдады. Ал Камерунда мектепте ұрланған балаларды іздестіру операциясы жалғасуда. Бұл іске қатысты жауапкершілікті әзірге ешбір ұйым өз мойнына алған жоқ. Ел билігі сепаратистерді айыптап отыр. Алайда Камерундағы ең ірі сепаратистік топтың бірі Амбазонияның қорғаныс күштері бұл айыпты жоққа шығарды. Кейбір ақпаратқа қарағанда қылмыскерлер елдің батысындағы француз тілінде білім беретін мектептердің барлығын жабуды талап етуде. Бұған дейін хабарлағандай, Баменда қаласындағы мектептердің бірінде қаруланған топ 81 адамды ұрлап кеткен. Олардың 79 оқушы. Оқиғадан кейін жергілікті билік өңірде коменданттық сағат орнатты. Ел жаңалықтарына ойысамыз. Шымкенттегі оңтүстік арнайы экономикалық аймақты шетелдің Financial Times газеті әлемдегі үздік инвестициялық алаңның бірі деп таныды. Осы басылымның еншілесі FTI магазин халықаралық журналы арнайы экономикалық аймақтар 2018 рейтингіне сәйкес 6 номинациясы бойынша әлемдегі үздік бизнес платформа деп атанған. Журнал сарапшылары оңтүстік арнайы экономикалық аймағы басқарушы компаниясын тікелей шетелдік инвестиция тарту, резидент кәсіпорындармен тығыз ынтымақтастық орнату, өндіріс көлемін арттыру, экспорт аясын кеңейту жайына аса көңіл бөлгендігін ескерген. Сондай халықаралық ұйымдармен қарым-қатынас қайырымдылық іс-шараларын ұйымдастыру және өткізу бағыттарындағы жүргізілген жұмыс нәтижелерін бағалаған. Ең перспективный сез деп сез деген атаққа ие болып отырмыз. Одан бөлек тағы да 5 номинациямыз бар. FDI рейтингісінің мақсаты ол бізге не береді? Ол біріншіден барлық батыс, яғни дүние жүзі бойынша десек болады, дүние жүзіндегі барша үлкен инвесторлар сол журналда бақылап отырады. Қай мемлекетке инвестиция құйған дұрыс деп есептейтін жаңағындай журналда рейтингісі бұл.
Өнеркәсіп салуда қаржы үнемдеудің қажет жоқ. Бұл туралы бүгін Германияның қоршаған ортаны қорғау федералды агенттігінің өкілі мәлімдеді. Герхард Уинкельмен ойдың айтуынша, қазір әлем халқы тау-кен өндірісіндегі өрескел қателіктерден зардап шегуде. Атап айтқанда, кәсіпорын өңдеген өнім қалдықтарын сақтайтын қоймалар белгілі себептерге байланысты істен шығып қалады. Салдарынан ондаған зиянды қалдықтар өзен көлдер арқылы қоршаған ортаға тіпті шегара асып, көрші елдерге таралады. Бүгін Астанада осындай олқылықтардың алдын алу үшін арнайы жиын өтті. Оған өнеркәсіптік қауіпсіздік комитетінің өкілдері мен шетел сарапшылары қатысып, өз ойларымен бөлісті. Кез келген инженер тәуір дамбы, не болмаса зауыт салалат, тіпті керемет өңдейтін техниканы далалат. Мәселе басқада. Мысалы, өнеркәсіп башысы әу баста зауыт салу үшін қаржысын үнемдеп қалғысы келеді. Бәлкім оны күде дұрыс шығар. Тек соңы үлкен шығынға алып келмейтіндей болу керек. Яғни арзан техниканы алып мәз болған иесі, өнім қалдықтарын сақтайтын немесе өңдейтін техникасы істен шығып қалса, ол жердегі зиянды қалдықтар қоршаған ортаға таралып кететінін ескеру керек. Бұл айналаға үлкен қауіп төндіруі мүмкін. Солтүстік Қазақстан облысында білім туризмін дамытып, шетелдік студенттерді елге тарту жұмыстары қарқынды. Петропавлдағы жалғыз жоғары оқу орнына Үндістаннан 50-ге жуық студент оқуға келді. Жыл соңына дейін тағы 100-ге келуі тиіс. Олар жаңадан ашылған медицина мамандығында 5 жыл білім алады. Шетелдіктерге сапалы білім беру үшін университетте келер жылдың басында бірнеше медицина зертханасы ашылады. Түрлі қондырғыларды сатып алуға 100 миллионнан астам теңге бөлінген. Қазір Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде Ресей, Әзербайжан, Грузия, Қытай және Беларусь елдерінен 100-ге жуық студент оқып жатыр. Бала кезімнен дәрігер болуды ойлайтынмын. Бұл атанамның да арманы еді. Енді міне оны жүзеге асыру үшін Петропавлға келем деп кім ойлаған? Барлығы жылы қарсы алды. Дей тұрғанмен мұнда ауа райы салқын екен. Алдағы уақытта оғанда үйреніп кетеміз деген ойдамын. Елордалыққа 5 мектепте латын графикасының апробациясы жүруде. 2645 оқушысы бар. 76 мектеп лицейінде осы оқу жылынан бастап қазақ тілі мен қазақ әдебиеті және Қазақстан тарихы пәндері латын әліпбиімен оқуда. Мұндай сабақтар тәжірибелік мақсатта 4, 9, 10 мен 11 сыныптарда берілуде. Бүгін таңда мектепте оқушылардың латын графикасын меңгеруге арналған арнай кабинет жасақталса, кітапханада жаңа алфавитке арналған стендтер орнатылған. Мәселен, қазақ тілі сабағының соңында оқушылар латын қарпінде диктант, ал жоғарғы сынып оқушылары қысқа эссе жазады. Біздің мектебімізде латын әліпбиінің мүмкіндіктері мен оның қазақ әліпбиіне көшіру мәселесі жөнінде былтырғы оқу жылынан бастап апробациядан өткен болатынбыз. Қазіргі уақытта осы біз латынға байланысты біраз жұмыстар атқарылуда. Мысалы, жаңағындай сабақ соңында біз оқушылармен арнайы эссе жұмыстарын, диктанттар, мақал мәтелдер алып жұмыстар жүргізіліп отырады. Латын графикасын біз 7-ші сыныпта 7 сыныптың ортасында үйрене бастадық. Мен ойымша, бұл латын графикасы өте қиын емес. Диктанттар да жазамыз, өзіміз мәтін жазамыз. Көп уақыт кетпейді. Өйткені біз мектепте жаттыққаннан, біз үйде де оны оңай жасай аламыз. Бүгін Алматыда мәнерлеп сырғанаушы Сочи олимпиадасының қола жүлдегері Денис Теннің құрметіне орай спортшының туып өскен үйіне ескерткіш тақта орнатылды. Қазақстанның еңбек сіңірген спорт шебері, бірнеше халықаралық чемпионаттардың, олимпиаданың жүлдегері биыл шілдеде 25 жасында қарақшылардың қолынан қаза тапты. Азғана ғұмырында спортта сара жолын қалыптастырып үлгерген жарқын тұлғаны еске алуға арналған шараға Денистің достары, жақындары мен әріптестері қатысып, оның адамгершілігін, спорттағы жетістіктерін, қайтпас қайсар мінезін еске алды. Бала біздің жастарға үлкен үлгі. Мына жас балалар өзінің өміріндегі жолын тапсын, нағыз іскер болсын, маман болсын, үлкен таза жүректі азамат болсын деген естелікте өзім санаймын. Енді бұған енді біздің жастарымыз гүл қойып, жас жеңімпаздарымыз, жаңа спортқа келген балаларымыз бұл жерге келіп тағзым етіп тұрады деп өзім ойлаймын. Жаңалықтар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Жүздескенше ағайын.